Арсатқандар бетімізді көрмесін, өле қалса оларды кім жерлесін? Қытайларға байға шыққан сорлылар енді қайтып елімізге келмесін. Шапалақтар көріп қалсаң оларды, мисыздарға арнай көрме зор әнді. Барға теңеп не қыласың әуре боп, сұмырайлар елімізден жоғалды. Кешір халқым, дұрыс түсін халімді, сақтай алмай қалдым білем сабырды. Қытайлардың кіріп алып қойнына, сілімтіктер қарайтты ғой қанымды. Енді бізге осы ма еді керегі, онсыздағы ойынымыз көп еді. Байдан сонша өлді ме екен топастар, соны ойласам жыным қоза береді. Жоғалсыншы, көрінбесін көзіме, мейлі құлақ аспасыншы сөзіме. Бір баладан артық туса қытайлар.